Енді сызықлы тейнамалар системасының ішіне график үсігінен көріп шығамыз. Дастылап, икі өзгерушілі сызықлы тейнама графикінен көріп шығайдык. Ана бір ерді бізге икі өзгерушілі, яғни x ва y өзгерушілі, икі өзгерушілі тейнама берілген, бұны графикінен көріп шығамыз. Бері бірнеше қолларын көріп шығамыз. Біріншісі. A тең 0, B тең 0, ва С тең 0. Орынға барып қоя деген болсек, оларда 0x қошылым 0y қошылым 0 тең 0 тейнаманы қасыл қыламыз. Берден көріп тұрыпты ке, ықтияри x, y солдары бұ тейнаманы қанатландырады. Чөнке x, y-ні харқанды қиматлары да 0 көпай тұру x 0-ге тең, бұян 0-ге тең, демек шаптаман 0-ге тең, ва нәтиже 0-ге тең болу япты. Бұ тейнік бәжарды япты. Де бұл қолда сызықлы тейнама чексіз көп кешімге еге, харқанда x, y солдар жұпты, бұ тейнаманы ешімі бұл алады. Икінші қол. A тең 0, B тең 0, С тең емес 0-ге. A ва B-ларының орныңа 0 қойып көрейдік. 0 көпайтыру x, қошын 0 көпайтыру y, қошын С 0-ге тең емес. Масалан, 2 өзейдік. Тең 0. Тең 0. Тейнаманы қараймыз. Мана бұқсын 0-ге тең. Чөнке 0 көпайтыру x 0-ге тең. 0 көпайтыру y 0-ге тең. Де бұқсын 0-ге тең. 0 қошу 2, 2-ге тең. 2 0-ге тең емес. Теңі бәжарылмайды. Шу сабабы бұл қалда тейнама ешімге еге емес. Бұл қалда ешім ек. Тейнама ешімге еге емес. Кейінгі қалдылар, үшінші қал. Енді A ва B кәпсиетлерден кеш болмағанда біттасы 0-ге тең болмасын. Айтайдық, A 0-ге тең болмасын. Бұл қалда тейнаманы көрініші, құйдай көріністі болады. A тең 0, B 0-ге тең болсын, мұна бұл қалды көрейдік. Бұл қалда тейнаманы құйдай көрініші келады. AX қошылым BY 0-ге тең болады, чүнкі B 0-ге тең болды, қошылысы тең 0. A 0-ге тең емес, шу сабақты біз A-ге болышымыз мүмкін. AX тең минус С, X тең минус С тақсын A. Бұл әмінде көрініштегі тенінің қасыл қыламыз, тенінің қасыл қыламыз. Бұл Y оқиға параллел болған торы сызығы болады. Мысал көрейдік. A 0-ге тең емес, B 0-ге тең болған қолыны көрейдіңіз. 3x қошыл 0y қошыл 6 тең 0. B 0-ге тең. 3x тең 6-ның ойтаман көксі минус 6. X тең минус 2. Оның графике. X тең минус 2. Бұл Y оқиға параллел болған, бұл торы сызығы болады. Чүнкі бұндағы хаттандай нұқтаның абсциссиясы минус 2-ге тең. Кейінгі қол. Төртінші қол. Енді A 0-ге тең, B 0-ге тең болмасын. Бұл қолда сызықлы тейнама құйдай көрініске келеді. 0 көпайтыру x, қошыл B y, қошыл S тең 0. Бұл 0-ге тең, шу сабабы біз бұны үшін барышымыз мүмкін. Тейнана B, Y, қошыл С, тең 0 көрінішті болады. Берден Y-ні тапсек, B, Y тең минус С, Y тең минус С тақсын З. Абу, X оқиға параллел торы сызығы болады. Мысал көрелік.
А, 0 кетей. 0 кепайтеру x пошуму. 2 кепайтеру y пошуму. 6 тейн 0. 0 кепайтеру x 0 кетей. Шо саба бил қысын ұшыларамыз. 2 y тейн минус 6. Y тейн минус 3. Графике y тең минус 3. Y оқыда минус 3-ні тапамыз. Ондан x оқыға параллель торысызық кезамыз. Мара бұ торысызық бұ тенгені графике болады. Демек бұл қалда, протеж қалда торысызық x оқыға параллель торысызық болар екен. Кейінгі қал Beşinci hal. A ting emas nurge. B ting emas nurge. Bu halde yani grafik doğru çizgi burada. Bugün bu soru kuralımız. 2x koşu 3 y. Minus 6 ting 0. X ve Y'nin oraya kıymetler koyup görüyoruz. Mesela X barabar 1. X barabar X barabar 0. Doğru koyar gen basay. Y. Pası burada gen Y'nin tapsay. Y 2 geteyim burada. Birinci nokta. İkinci nokta da Y'nin oraya 0 koysay. O da 3 Y'nin 0 geteyim burada. Kalyan Теней да x-ын тапамыз. X 3-ке тең болады. Ва бұрын графиге парашын ұқтарады ұта деген тор ұшызы болады. X 0, Y 2. Y оғыда 2 мұқтаны аламыз. Ва X 3, Y 0. Арағын ұқтарады ұта деген Doğrusuzu bulalım. Şunu da yakalım. Kuyudaki 3 tahalda AX koşu BY koşu S ting 0 çizili teylemenin grafiği doğru çizili bulalım. Eğer B 0'ye teyim bulalım olsa bu halda eğer A 0'ye teyim olmaz B 0'ye teyim olsa Y oku yaparlı doğru çizili bulalım. Mana bu halda x o'qiga parallel to'g'ri chiziq bo'ladi. Mana bu oxirgi holda x o'qiga ham parallel emas, y o'qiga ham parallel emas. Bu holda ham to'g'ri chiziq bo'ladi. Shunday qilib mana shu 3 ta holda teylamaning grafigi to'g'ri chiziqdan iborat.